Халық арасында қымыз қырық ауруға ем деген сөз таралған. Я, ұлттық сусынның пайдасы жайлы естігеніміз анық. Алайда қазір дүкен сөрелерінде қымыздың түр-түрін кездестіруге болады. Әріптесім зауыттарда шығарылатын және ауылдағы қымыздың айырмашылығын біліп қайтты. Бірге көрейік. Халқымыз қымызды сусын ретінде де, дәрі ретінде де пайдаланған. Қазір оның түр-түрін дүкен сөрелерінен кездестіруге болады. Сондықтан бүгін мен ауылдық жерде жасалатын қымыз бен дүкен сөрелеріндегі қымыздың айырмашылығын анықтамақпын. Олай болса, кеттік. Аса көп жаңағы емдік шипасы осы бауыр ауруларында жақсы көрінеді. Және де өкпе ауруларында. Өкпе созылмалы бронхиттер, бронхи эктаздық аурулар дейді, бауырдың, өкпенің іріңді ауруларына жатады. Бронхиальды астма, және де пневмония кездерінде жақсы көмектеседі. Ол біріншіден тамақ, бұл дәрілік зат емес. Сондықтан оны тамақ ретінде пайдалана беруге болады. Оған ешқандай кері көрсеткіш жоқ, оған міндетті дәрігердің кеңесі қажетті емес негізі. Бүгінде қымыз өндіруді жеке бизнеске айналдырғандар көп. Солардың бірі 2007 жылы шағын жылқы шаруашылығын тұтынушылардың сұранысымен үлкен бизнеске айналдырған Нұржамал Бахитова. Кәсіп иесі қымызды дәстүрлі түрде еш қоспасыз дайындайтындығын айтты. 2010 жылы біз осы қала бойынша ірі супермаркеттердің сөрелеріне шыға бастадық, сөйтіп сұранысқа ие бола бастадық. Қазіргі таңда біз осы Астана қаласында 30 шақты супермаркет желілерінде өз өнімімізді сатып жатырмыз. Біз үшін, біздің бизнес үшін, біздің шаруашылық үшін қымыздың сапалығы, қымыздың тазалығы және қымыздың технологиясын 100% сақталуы біз үшін өте маңызды. Сондықтан біз оған өте аса мән береміз. Оны бұзбауға тырысамыз, барлық данағы тәртібін бәрін қолдануға, сақтауға тырысып келе жатырмыз. Аға, жаңа ғана міне эксперименттің нәтижесін аяқтадық. Жалпы қандай нәтиже көрсетті? Дүкеннің қымызы мен үйдің қымызының айырмашылығы бар ма? Енді біз екі қымызды алдық. Бірі дүкеннің қымызы мен қолдан жасалған қымыздың. Екеуін қолдың қымыздың қышқылдылығы жоғары болды. Өзіңіздер көргенде міне кеңіздер. Бұның ыстың дәмі болды қымызда, үйдің қымызында. Түсіне қарайтын болсақ, үйдің қымызының түсі сарғыштау түс берілді. Ал енді дүкеннің қымызында қышқылдылығы аз, ыстың дәмі болған жоқ. Бұның ашшылығы аз да, үйдің қымызына қарағанда. Бұның айырмашылығы сонда. Міне қайғымыздың пайдасы көбірек екенін анықтадық. Ол үшін арнайы сараптама да жүргіздік. Ата-бабамыздан қалған мұра ұлттық сусынды ішіп жүрейік, деніміз сау болсын.